Талдықорғанда үздік дене шынықтыру пәні мұғалімі облыстық байқауы басталды. Оған жетісу өңірінің аудан қалаларынан іріктеліп келген 20 ұстаз қатысып жатыр. Жарыс 4 турдан тұрады. Білім мен біліктілігі басым болған педагог республикалық сайысқа жолдама алады. Алматы облысында 763 орта білім беру мекемесі бар. Онда 4000-нан аса дене шынықтыру пәнінің мұғалімі еңбек етеді. Солардың арасынан суырылып шыққан 20 ұстаз өзара біліктілігін анықтамақ. Шараға қатысушылар білім беру үрдісіндегі жаңа технологияларды қолдана отырып, шығармашылық бастамаларын ұсынуы тиіс. Сонымен бірге бірқатар спорттық сынақтар тапсырады. Білім беру саласында дене шынықтыру пәнінің рөлі ерекше. Тәрбиелеуде де салауатты өмір салтын насихаттауда да балаларды түрлі спорттық іс-шараларға, бұқаралық спорттық шараларға тартуда да осы мектептегі дене шынықтыру пәндерінің мұғалімдерінің жаңағы маңызы өте үлкен. Педагогикалық әдіс-тәсілдерді, инновациялық әдіс-тәсілдерді жетік меңгеріп, өз пәнін өте жетік білетін маманды таңдау. Байқауға қатысушылардың барлығы өзінің маманы, солардың бірі Асылбек Мергенбаев. Шара барысында ол тәжірибесіндегі даму мүмкіндігі шектеулі балалармен жұмыс жасаудың тиімді әдісін ұсынды. Іле ауданынан жеткен ұстаз темірқазық деп өзі атаған жаттығу құралын ала келіпті. Осымен дайындалудың нәтижесінде үйде отырып оқыған инклюзивті бала сауығып кеткен. Қазіргі күні мектепке барып білім алады дейді ол. Менің мақсатым сол инклюзивті балдармен жұмыс жасау, олардың денсаулығын жақсарту мақсатында жұмыс жасау және аудан көлемінде, облыс көлемінде, республика көлемінде жаңа темір қазығымды үлкен жоғары деңгейде көрсету. Соны жаңағы үлкен жоба ретінде қалыптастырып, мектеп бағдарламасына енгізсек пе деген ойымыз бар. Сондай мақсатта жүрмін. Шараға қатысушылар 4 тур бойынша біліктілігімен сайысады. Алдымен өзін өзі таныстырып, сабақ өткізудегі тәжірибесімен бөліседі. Қашықтан оқыту бойынша да шеберлігін сынамақ. Сонымен қатар жүзу, жүгіру, орнынан тұрып, ұзындыққа секіру, кермеге тартылу да байқау бағдарламасында бар. Бұл шара 3 күнге созылмақ. Жарқын Құрманбаев, Жетісу телеарнасы.